Жандармай тасмалдаушы көліктің апатқа ұшырау салдарынан жанып кеткен пәтерлердің біразына әлі жөндеу жұмыстары жүргізілмеген. Әзірге тек үш ғана пәтердің қоқысы шығарылып, қабырғаларын тегістеу жұмыстарын бітірген. Пәтер қабырғаларының қара жұмысын сылауды аяқтаған әйел бүгін екінші күн ақысын алу үшін Гелиус компаниясының өкілін тосып отыр. Әрі қарай жұмысқа тапсырма жоқ, бос қотырмыз деген әйел кісіге наразылығын камераға айтуына құрылыс басшылығы тыйым салды. Только үшінші таш біз әліп қазым бітіп қойпыз. Енді оның терезе есігі бар, полы бар, кәпілі бар. Материалды жақсы, материалдар жақсы, сапалы, істеп жатып. Сізге екі күн болды ма ақшасын бермейді жаңағы не істеп жүргеніне үйлі? Бүгін екінші күн отырмыз. Енді бір тұрғындар әлі күнге пәтерінің мүлкін есептеп бітпеген. Жазғы демалысты баспанамыздың құрылысына жүгірумен өткізетін болдық деп ашуланып отыр. Бағалау комиссиясының қорытындысы әлі жасалып біткен жоқ. Келесі апта дайын болады деп жатыр. Оған дейін асханамдағы өртеніп иістенген қоқыстарды өз ақшама жинаттым. Қайғылы жағдай орын алған күні біраз тұрғын апатты жағдайда шығатын қосымша есіктің жекеменшікке өтіп кеткеніне ашуланған болатын. Өрт сөндірушілер сол есіктен кірсе жалынды басқа пәтерлерге жеткізбей ауыздықтайтын еді деп. Ал мына әйел өрт сөндіруші көлік кетпесін, пәтерім әлі жанып жатыр деп шырылдап жүр. Кеше ғана үлгілі әкімдер тізімінің көшін бастаған Ахметжан Есімов апатты жағдай орын алғанда қызметін жоғары дәрежеде атқарды деп өрт сөндіруші полиция қызметкерлерін қосқанда 20 адамды мақтау грамотасымен марапаттады. Әкім әдеттегідей бақ өкілдерін әкімдікке шақырып алып, өзі айтқан уақыттан бір сағатқа кешігіп келді.